Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрының сахнасында Қазақ КСР халық әртісі Бақыт Әшімованың туғанына 85 жыл толуына орай Брусиловскийдің 4 актілі Қыз жібек операсы көрерменге жол тартты. Толығырақ айта кетсек, Қазақстанның халық әртісі Бақыт Әшімованың шығармашылық өмірі 30 жылдан астам Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрымен тығыз байланыста болды. Бақыт Әшімова қазақ және шетел классикасының опера спектакльдерінде көптеген партияларды орындады. Оның Евгений Брусиловскийдің Қыз жібек операсындағы Қамқа, Ахмет Жұбанов пен Латиф Хамидидің Абай операсындағы Қарлығаш, Мұқан Төлебаевтың Біржан Сара операсындағы аналық образындағы бейнелері шығармашылық қызметінің шырқау шыңы болды. Бақыт апамыздың енді дәл қазір дауысын бір естісек. Енді дәл қазір құрметті көрермен Бақыт апамыз жайлы, қойылым жайлы әңгіме дүкен құратын боламыз. Бұл үшін біз студиямызға Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, құрмет төсбелгісінің иегері, Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрының солисі Қайрат Өмірбеков ағамыз және де мәдениет қайраткері, опера солисі Болат Қанағатов мырза келіп отыр. Қош келдіңіздер, қайырлы таң, көргенімізге өте қуаныштымын. Енді қайырлы таң дейміз. Енді аға, Бақыт апамызбен жұмыс істедіңіз ба? Қалай көзін көрдіңіз ғой? Бақыт Әшімова апамыз мен 1987 жылы осы театрға әнші болып, жас әнші жаңадан келген кезімде Бақыт апамыз уже опера театрындағы ең белді әнші, Қазақ ССР-ның халық әртісі болды. Өте сұңғақ бойлы, керемет әдемі, келбетті, ақ жарқын, ылғи күліп жүретін сондай бір керемет әдемі кісі болды. Бұл кісінің, Бақыт апамыздың дауысы меццо-сопрано деп аталады. Бұл әйел дауыстарының ішіндегі ең төменгі дауыс. Одан кейінгі центральный сопрано, кларатура дейді. Ең төменгі ер адамдарға жақын дауысы сондай төмен болды бұл кісінің. Енді Бақыт апамыздың сахнада көрсеткен өнері өте көп. Оның бәрін айта берсеңіз, бұл кісілердің бізге қалдырған өнерлері, жағы, аңыз әңгіме, бұл кісілердің істеген шаруалары талай отырған кезде біз әңгіме қып соны есімізге алып отырамыз. Апамыз зейнетке шыққаннан кейінде келіп тәлім берген деп айтып жатады. Өзіңіз жеке бір ұстаздық еткен тәлім алып көрдіңіз бе өзіңіз? Бақыт апай зейнетке шыққаннан кейін театрда жастарға жаңағы бізде куратор дейді, жаңағы өзінің білгенін үйретіп, бізге сахнаға шыққанда қалай шығатынын, қай жақтан кіріп, қалай сөйлеу, елге қарау, соның бәрін бізге көрсетіп, білгенінің бәрін үйретіп жүрді. Енді құрметті көрермен, қазір айттық жаңа ғана 4 актіден тұратын Брусиловскийдің Қыз жібек операсы қойылды деп, көрерменнің қошеметі қандай? Айтсаңыз, Болат мырза. Бұл Қыз жібек операсы біздің театрымызда ең алғашқы қойылған ең бірінші қазақ операсы деп айтсақ болады. 1934 жылы Евгений Брусиловский деген композитор, сол кісі осы қазақ халық әндерінен құрап 4 актілі Қыз жібек операсын құрған. Бұл қазақтың операсы ең алғашқы театрда қойылған қойылымы деп айтсақ болады. Көрерменнің қызығушылығы қандай? Көрерменнің қызығушылығы өте жоғары деп айтсақ болады. Өйткені қазақ операларының ішіндегі ең танымал опералар деп айтсақ болады. Оны ең алғаш Қыз жібек операсының партиясын орындаған біздің Күләш Байсейітова апамызбен және Қанабек Байсейітов ағамыз солар орындаған 1934 жыл қойылған. Бұл операның қойылғанына 90 жыл болып қалды уже.
қалай театр ашылды, сол кезден бастап ең қойылып келе жатқан опера деп айтсақ болады. Қашанда қошемет жоғары, көрерменнің қызығушылығы басым дейсіз ғой, иә? Енді білуімізше Қыз жібек операсында яғни Бақыт апамыз Дүрияны Қамқаны орындаған екен, иә? Иә. Сіз өзіңіз бір көрдіңіз бе соны? Әрине Қандай әсерде болдыңыз? Бөліссеңіз көрерменмен. Енді мен ол кісіні залдан отырып көргем жоқ. Себебі мен келе салған жылы маған осы операда біраз жаңағы рөлдер берілді. Сонда Бақыт апаға мен партнер болып, Бақыт апа жаңағы... Солай ма? Иә, мен ол кісі жаңағы Төлегеннің анасын ойнайды, а мен әкесі жаңағы Базарбай, Шықбермес Шығайбай соны ойнайды. Ол кісінің жасы менен үлкен болды, жаңағы мен ол кісіге айғайлауым керек. Сонда үлкен кісіге мен қалай айғайлаймын деп өзімді жаңағы қайта-қайта ыңғайсызданып, солай бірге ойнадық. Сонда жаңағы Бақыт апай маған қорықпа балам, айта бер, бұл өнер. Өнерде жаңағы жасы үлкен кіші деген болмайды деп жаңағы бізге өзінің жаңағы советін беріп сөйтіп ылғи бізді алдыға қарай сүйреп отыратыны Бақыт апамыз. Сол кездер бір есіңізде қалды, иә? Енді міндетті түрде мен қонаққа де сұрағым келіп тұр. Қайрат мырза, өзіңіз бір аудио жіберсеңіз, даусыңызды естісек. Бұл Қыз жібек операсы негізі біздің бүкіл қазаққа әбден танылған, осы Евгений Брусловский бүкіл қазақ әндерін жинап, халық әндерін. Содан бір опера құраған. Қарап отырсаңыз, Қыз жібек операсындағы бүкіл музыка, ән, жыр, ария соның бәрі қазақтың халық әндерінен құрастырылып, ойланып жасалынған. Сондықтан бұл Қыз жібек операсындағы бүкіл арияларды біздің апаларымыз той томалаққа барғанда жатқа айтып отырады екен бұрындары. Енді қазіргі жастар әу деген сөз ол таңертең тұра сап айғайлау кішкене қиындау болады. Ну, ақырын ыңылдап ән айтып берейік, Бұл қазақтың халық әні екі жерін бір аз ғана айтып берейін сіздерге. Көшкенде жыл қайдаймын, ахау дала менен, ауылыңай барушы едім ай, дала менен. Әридашы-ай, әридашы-май, ахау дала менен, сағынып сарғаямын-ай, санам менен. Әридашы-ай, әридашы-май. Тамаша аға, керемет енді. Керемет жаңа ғана айттыңыз ғой, таң атпастан бірден аудио оңай емес деп дегенмен де бір құпияларыңызбен бөлсек деген ойдамыз. Ал дәл қазір құрметті көрермен жұлдыз жорамал көрейік, содан кейін сұхбат жалғастырамыз. Құрметті көрермен, жаңа ғана айтқан еді, қазір Қайрат мырза өзінің құпиясымен бөліседі деп, енді айтып жіберсеңіз, қандай бір құпияңыз бар немесе әдетіңіз бар таңда жасайтын даусыңызға? Негізі менің даусым бас деген ер адамдардың ішіндегі ең төменгі дауыс. Болаттың дауысы керісінше тенор, бұл өте жоғары дауыс. Екеуміздің диапазонымыз екі түрлі. Сондықтан біз бастар таң атпай тұрып, ыңылдап жүріп айта береміз. Себебі біздің даусымыз, мына көмекейіміз өте бейімделген, сондықтан бізге көп қиындық болмайды. Мына тенор жоғарғы дауыстарға таң атпай тұрып ән айту өте қиындау келеді. Үйдегілердің бәрін оятады ма? Бұлар енді тенорлардың дауысы түстен кейін шыға бастайды. Біздер керісінше таңертең ерте шығып айтсақ, біздің даусымыз соғырлым жақсы шығады. Әрине таңертең 8 емес, где-то 10-дардан кейін шамасы. Сондықтан
мен осы операдағы айтатын жағы Базарбай, үлкен адамдарды, ылғи бір патшаларды, байларды, ақсақалдарды, сондай рөлдерді береді да маған. А мына Болат тенорлар, бұлар сахнаның гүлі. Бұлар өте басты кейіпкерді қыздарға ғашық болады, или қыздар бұларға ғашық болады. Бұлар төбелеседі, соңында өледі, құлайды. Бұған бүкіл залда отырған адам жаны ашарып, жылап, бұған гүлдің бәрін бұған береді де бізге түк гүл бермейді. Солай ма, яғни дауысқа байланысты, дауыс ерекшелігіне байланысты осылай бөлінетіндей болып тұр ғой, иә? Енді сізді Болат мырза керемет мақтап жатыр. Дауысыңызды естейік ендеше. Әрине жаңағыдай айтқандай рас. Таңертең ерте дауыс өлең айтқан қиындау енді. Айтып көрек не болса да енді. Өйдемейтін қазақ жоқ. Енді Қосны қорлан деген ән бар, естайдың. Соны айтып көрейік. Бар екен жердің аты Марал деген, әр жерде сайран кезіп жүріп, өсіңе құрдас зар илеймін, тамаша Қосны қорлан қос қыз көріп, айқай жалған Қосны қорлан, екеуі туған екен бір анадан. Тамаша. Алғыс білдіреміз аға, Қайрат аға. Болат мырза, келгендеріңізге алғыс, шығармашылық табыс тілейміз. Шағын реклама жасауға бола ма? Бізде енді дәл қазір жарнама уақыты болып қалды. Кешірім сұраймыз. Дегенмен алғыс білдіреміз, құрметті көрермен. Дәл қазір бізде жарнама, сәлден соң қайтару.